Сөздікте уақып, ұстау деген мағынаны білдіреді. Ал шариғатымыздағы мәні белгілі бір мүлікті жарамсыз болып қалғанға дейін үздіксіз қайырымдылық жолында пайдалану. Уақып таусылмайтын қайырымдылықтың бір түрі, жария садақалар және мұсылмандарға пайдалануға беріледі. Әбу Хурайрадан келген хадисте Алла елшісінің, оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, былай дейді: адам қайтыс болған кезде оның 3 амалынан басқа барлық амалдар тоқтайды. Үздіксіз садақа, басқа адамдар пайдалана алатын білім, ол үшін дұға ететін ізгі бала. Тарихи анықтама: 1800 жылдардың басында ең қарапайым есептеулер бойынша Осман империясындағы жылжымайтын мүліктің жартысынан көбі қайырымдылық ретінде жіктелген. Басқа сенімді дерек көзге сәйкес, қайырымдылық қазіргі Түркия аумағындағы егістік жерлердің шамамен Египетте 20%, Иранда 15%, Грекияда 30%-ды құрады. 18 ғасырдың аяғында Осман империясындағы шамамен 20 мың уақыптың жалпы жылдық кірісі бүкіл үкіметтің жылдық табысының 30%-не тең болды. Біздің де тарихымызда біршама уақыттық көріністе атқарылған ізгі істер жетерлік. Жәбір атты сахаба Алла Расулының, оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, сахабаларының ішінде мал мүлкін уақып қылмаған ешкім болмаған деген. Уақып мұсылмандардың қажетіне асады және осы арқылы ислам дінінің дамуына өз үлесін қосады. Уақып қорының негізгі мақсат міндеттері осы. Ендеше уақып жақсылық жолында садақа жасау арқылы екі өмірдің бақытына қол жеткізудің ұлы мүмкіндігі. Уақып қылып сарқылмас сауапқа кенеліңіз. Алла істеріңіздің берекесін берсін.